Сәлеметсіздер ме, достар? Қалдарыңыз қалай? Жақсысыздар ма? Біліп жүремге жазылыңыздаршы. Сіздерде подписация деп қызыл болып тұрады. Сол подписацияны бассаңыз, сіз біліп жүремге жазыласыздар. Және де лайк басуды жалынып сұраймын. Өтініш, достар, лайк басып қойыңыздаршы. Сіздердің бір ғана көмектеріңіз сол подписация және лайк басу. Және біліп жүремінде басқа видеоларды қарауды сұраймын. Соның ішінде өзіңізге қызықты видеолар таба аласыздар. Мысалы, Windows-тың настройкасын, Халықбанк опрос жүргізіп жатыр деген өтірік па, шын ба, соны біле аласыздар. Және де Евразия банкінде кредит қалай төлеу керек екенін біле аласыздар. Ва-банк киносына мен шолу жасағам, яғни әртүрлі киноларға шолу жасаймын, әрине тек ұнаған киноларыма шолу жасаймын. Оппо память толып кетсе, соны көре аласыздар. WhatsApp-та арнайы группаларға арнайы мелодия қоюға болады. Қазір өдемелене келу мүмкін, дайын болайық, және де осыны әдейі жазып едім. Красный свет дегенде, сообщение кіргенде, ал группаларға да солай өзгерту болады. Түсініктеге басамыз, настройкеге басамыз. Қазір өдемелене келеді ма, айтпаш хабарлама десе. Өдемелене, так, группаға сіз бір арнайы класстар деген группада боласыз, бірақ оған арнайы уведомление қоюға болады музыкамен. Сізге бір хабарлама келгенде, сіз білесіз, ол қарамаяқтан группадан келгенін. Немесе бір жұмыстан группа ашса, онда сіз арнайы осылардың біреуін таңдап, сіздерде басқаша болуы мүмкін, сіз арнайы мелодия таңдап, сіз кір жуатқанда, немесе бір шаруа жасап отырған телефонға қолыңыз жетпейтіндей жұмыс жасап жатырсаңыз, оны мелодиядан ақ білуге болады. Мысалы, көп группаларға мән бермейсің, сосын оқи саларым деген сияқты. Ал арнайы адамдардан келгенде онда оқуыңызға тура келеді, себебі ол міндетті түрде болуы мүмкін. Негізінен группаларды уведомлениені көбіне алып тастаған жөн, себебі жоғары жағында хлам болады кәдімгі. Сондықтан алып тастаған жөн. Түсінген шығар деп ойлаймын, сообщениеге бөлек мелодия келеді, ал группаларға бөлек мелодия келеді. Плейлистте WhatsApp видео сабақтар деген бар, ол сізде бірінші, екінші, үшінші тұруы мүмкін, немесе соңында, яғни ауысып тұрады. WhatsApp видео сабақтары дегенге кіреміз. Бұл жерде әзірше 8 видео. Өзіңізге керекті білмей жүрген сұрағыңызға жауап таба аласыздар. Мысалы, сізге WhatsApp бизнес деген қызық болуы мүмкін. Онда мен WhatsApp бизнес туралы айтқанмын. Бір уақыттар сізде WhatsApp жасамай қалса, онда сіз осы видеоны қараңыз. Алдағы уақытта көптеген видеолармен қосылып тұрады. Әзірше 8 видео.